Мамлют ауданындағы Қарақұмық алқабы. Жақын маңда түрлі түсті омарталар құрылған. Олардың иесі Олег Гаврилов аралар берген өнімді бағамдап жатыр. Гүлді өсімдіктерден әсіресе алма, шие және бақпа гүлінен алынған бал аса пайдалы. Тәжірибелі омарташы тәтті дүниені бірден тұтастатып жібермей, жәндіктерге қорек ретінде қалдырады екен. Пасека қызылжар омарташылығында бұйыл 300-ден аса балара жануясы бар. Әр біреуінде 70-80 мыңға тарта жәндік болады екен. Бір маусымда әр жануядан 50-мен 100 келеге дейін бал жиналады. Аралардың арасында тұрғанда шағып алама деп үрейленесің. Алайда мамандардың айтуынша бұл карника тұқымды бал аралары байсалды болып келеді. Тек тез қимыл жасаудың қажеті жоқ, дейді Сергей Ведерников. Пасека қызылжар омарташысы бізге балды ұялардан алу процесін көрсетті. Сейчас мы будем откачивать мед. Для того, чтобы откачать мед, мы изначально открываем крышку, убираем, немножко даем дыма для того, чтобы условно успокоить пчелу. И после того, как пчела немножко успокоилась, достаем рамки, вынимаем зулья. Вот это печатный мед. Здесь еще не запечатанный, но так как он уже зрелый, капель нету, мы его отбираем. Кейін оны осындай арнайы қондырғыға салып, балды ағызат. Дайын өнім өңірдегі дүкендерге жөнелтіледі. Өңірде омарташылардың қауымдастығы бар. Ұйымға 250-ге жоқ іскер жанұшелік етеді. Пасека қызылжар омарташылығында дәл қазір 5 адам еңбектеніп жатыр. Олар аралар осы қарақұмық гүлінің нәрін жинап болғаннан кейін басқа жерге ауысады. Мамандар қосқанаттыларды тамыздың ортасына қарай күнбағыз ортасына жіберуді жоспарлап отыр. В том году где-то накачали наше ТО 12 тонн накачали. Былтыр балдың шамамен 12 тоннасын жинадық. Сонымен қатар гүл тозаңы бар бал шығарамыз. Ол иммунитетті нығайтады, түрлі ауруға шипа болады. Дайын өнім облыстағы дүкен супермаркеттерде саудаланады. Егістік алқаптарына тыңайтқыш пен түрлі өсімдік ауруына қарсы химиялық өнімдер себілетіні белгілі. Оның ізімен бал терген ара қырылып қалуы мүмкін. Осының алдын алу мақсатында омарташылар аграрийлермен тығыз байланыс орнатқан. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК.